Ақтөбе облыстық Қазақстан халқы ассамблеясы жыл бойы атқарылған жұмысты қорытындылады. Осыған орай Достық үйінде облыс әкімі Бердібек Сапарбаевтың қатысуымен салтанатты шара өтті. Жаңа жыл қарсаңында ұйымдастырылған шара кезінде облыс басшысы бірқатар сала қызметкерлеріне және этномәдени орталықтар жетекшілеріне алғыс хаттар, мемлекеттік наградалар табыстап, жыл адам атағын берді. Қазақстан халқы ассамблеясының құрылғанына биыл 20 жыл толды. Қазақстандық бірлік пен біртектіліктің әлемде баламасы жоқ үлгісіне айналған ассамблея құрметіне арналған шаралар еліміздің әр түкпірінде өтті. Айтулы жылды Ақтөбе жұртшылығы да ерекше тойлады. Облыс әкімі Бердібек Сапарбаев еліміздегі тұрақтылық пен татулық елбасының салиқалы саясатының нәтижесі. 24 жылда ынтымағымыз жетістіктерге жетеледі деді. Егемендік алған күннен бастап мемлекет басшысының жүргізіп келе жатқан саясаты Қазақстандағы тұратын 100-ден астам ұлттардың арасындағы достық, ынтымақ, бейбітшілік әрдайым Нұрсұлтан Әбішұлы айтып келеді. Біз осы еліміздегі тұрақтылықты, достықты көзіміздің қарашығындай сақтауымыз керек деп. Міне осы 24 жылдағы біздің негізгі жеткен жетістіктеріміз осы еліміздегі тұрақтылық пенен бейбітшіліктің, достықтың нәтижесі деп айтуға болады. Қазақстан халқы ассамблеясының 20 жылдық аясында өңірде 1000-нан аса шара өтті. Мәселен, менің Қазақстаным үгіт пойызы Хромтау, Мұғалжар аудандарына келіп, тұрғындарға әлеуметтік көмек көрсетті. Сондай-ақ Қазақ хандығының 550 жылдығына арналған Ұлы дала елі тарихи-мәдени экспедициясы ұйымдастырылды. Облыстық экспедиция құрамына ғалымдар, өлкетанушылар, тарихшылар, этномәдени бірлестіктердің өкілдері мен бұқаралық ақпарат құралдарының өкілдері кірді. Экспедиция символын Батыс Қазақстан облысынан қабылдап алып, 2000 адам қатысқан облыстық экспедиция өмірдің Қобда, Алға, Мұғалжар, Әйтеке би, Ырғыз аудандарындағы тарихи орындарды аралап, 3000-дай шақырым жүріп, соңында акция символын Қызылорда облысының Арал қаласына табыстады. Салтанатты шара кезінде ел бірлігінің нығаюына елеулі үлес қосқан жандар марапатталды. Оның ішінде дзюдодан әлем чемпионатының күміс жүлдегері Рустам Ибраев Ақтөбе облысының жыл адам атағын алып, пәтер кілтіне ие болды. Спортқа 10 жасында келген ол болашақта Олимпиада ойындарына қатысуды армандайды. Ал Қазақстан Ақтөбе телеарнасының тілшісі Жұлдыз Алмасқызын ассамблея жұмысын насихаттауға үлес қосқан үшін облыс басшысы Бердібек Сапарбаев елбасының қолы қойылған алғыс хатпен марапаттады. Осы жыл мен ойлаймын жақсы өтті деп ойлаймын. Әлі одан да көп жұмыс істеу керек. Біз әлем чемпионаты, Астанада әлем чемпионаты өтті. Бірінші рет өтті. Қазақстанда мен бірінші рет қатыстым ол әлем чемпионатына. Ол Олимпиада ойындарына жолдама аламыз. Мен күміс 2-ші орын алдым. Енді еңбек сіңірген спорт шебері атандым. Енді одан сайын көп жұмыс істеу керек. Мен бүгін өте қуаныштымын, өйткені елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың атынан алғыс хатпен марапатталып отырмын. Жалпы журналистер мен халықтың арасында берік көпір орнауы керек, себебі ел бірлігінің нығаюына біз сияқты жастардың үлкен үлес қосқаны маңызды. Жалпы биыл ассамблея жылы, бәріңізді сонымен құттықтаймын. Еліміз өсіп өркендей берсін. Айта кету керек, бүгінде облыста 19 этномәдени бірлестік бар. Олардың мақсаты бір ынтымақ, бірлік, келісім. Татулық пен тыныштықтың ұйытқысы болған елдің болашағы баянды. Бүгінгі өткен салтанатты шара осыны дәлелдеді. Райгүл Еншібайқызы, Самат Қалекенов, Қазақстан, Ақтөбе.